армысыздар ардақты ағайын құрметті көрермендер эфирде ел алдында бағдарламасы бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы жолдаудан туындайтын міндеттер ұлттық құрылтайдағы тапсырмалар туралы болмақ хабарға ұлттық құрылтайдың мүшесі айман мұратқызы омарова қатысып отыр енді айман мұратқызы студиямызға қош келдіңіз мемлекет басшысының қазақстан халқына арнаған жолдауы және ұлттық құрылтайда міндеттеген тапсырмалар қазіргі таңда қалай жалпы орындалып жатыр ақжайық өңіріне келген сапарыңыз туралы алдымен әңгімелессеңіз армысыздар ақжайық елі әрине мен қуаныштымын осы жерге келіп елді көріп енді ә, сондай қарапайым ә, сондай ашық халықпен жүздестік бүгін біз мен жалғыз келген жоқпын бұл жерде ерлан карин өзіңіз білесіздер ол кеңесшісі мемлекеттік кеңесшісі біздің президентіміздің ә, және де тағы басқа сол мүшелер келді сол құрылтайдың мүшелері келді бұл жерде тек қана бұл орал емес басқа өңірлерге де барып жатырмыз бірақ мына оралға біз келдік бүгін әкімшілікпен кездестік әкімшілік болғанда ә, яғни сол жаңа облыс әкімшілігімен кездестік және де жаңағы кездестік қоғамдық кеңестің мүшелерімен кездестік олардың сауалдарын ә, тыңдадық ә, және де қалай болып жатыр құрылтайда білес, қан қаншама инициатива дегендеріміз бар енді халық бар ғой халық қоғамнан шыққан жаңа сұраныстар бар ә, соларды біз ә, айтамыз президент қолдаса көр, көріп отырсыздар президент өзінің жаңағы сөздерінде өзінің жаңағыдай жағы, халыққа деген сөзінде айтып отыр Үгін. енді сізді жалпы жұртшылық еліміздің көп ә, тұрғындары халық қазақстандық адвокат ретінде жалпы әйелдер мен осы балалардың сексуалдық зорлық зомбылыққа ұшырау сияқты ауыр қылмыстарға араласқан арашашы болған маман ретінде жақсы тани танымал тұлғасыз ғой енді қоғамдағы өткір мәселе қазіргі таңда өзіңіз білесіз осы тұрмыстық зорлық зомбылық мәселесі әсіресе балаларға жасалатын жыныстық сипаттағы зорлық мәселесі бұл енді ушығып тұр деп айтсақ артық болмас деп ойлаймын сіз енді осыған дейін қаншама мәселелердің ортасында жүргенде көбіне көз жеткізген қандай мәселелер оның арты қандай жағдайға ұшыратады қоғам үшін ең қауіпті қазіргі таңдағы өткір мәселе болғандықтан бұған енді өзіңіздің жеке көзқарасыңыз жеке үлкен мәселелерге мынау халықтық деңгейде ұлттық мемлекеттік деңгейде араласатын мәселеңіз болғандықтан өзіңіздің пайымыңыз көзқарасыңыз қалай осыған біз қаншалықты тосқауыл боламыз қалай біз осы мәселені жолға қоямыз деген сұрақ кім кімді де алаңдатады осыған айта кетсеңіз енді бұл жерде өте маңыздысы бұл айтып келе жатырмыз заңдылық болу керек әділеттілік болу керек халыққа не керек әділетсіз сот болса ә, немесе жаңағы ә, кінә кінәлі емес адамды соттап жатса да шырылдап келеді жалғыз басты да бар және де жаңадай, айтамыз өзі осал топтар бар оның бәрі соның бәрі сол соларға келіп тиеді негізінде а, сол үшін бұл жерде дұрыс а, деп а, ойлаймын бізде идеология заңдылықтың идеология құндылықтың идеологиясы болу керек негізінде лекебасшысының өзіңіз білесіз ғой енді былтырғы жолдауында да биылғы жолдауында тіптен кешегі өткен құрылтайда атырауда өткен соңғы құрылтайда да осы мәселені қадап айтты және үлкен тапсырмалар берді ұрпақ тәрбиесіне кесірін тигізетін мәселе деп текке айтқан жоқ қой енді yeah. өзіңіз білесіз оның ішінде мынау ең сорақысы тыйымдар мен тәртіптер ә, біздің ұлттық салт дәстүрімізге қайшы келетін мәселелер жаңағы айтқан оның ішінде қыз алып қашу бар ә, мынау лудомания есірткімен күрес насыбай шегу оны сату не болмаса осы тұр, тұрмыстық зорлық зомбылық иә yeah. осы мәселелер ең өткір мәселе yeah. бұлардың бәрі өткір мәселе О, себебі бұл жерде қылмыс көбейіп бара жатыр бұның бәрі ол ө, бір күнде шешілетін мәселе емес негізінде бірақ бұған қалай да бұға ертерек ертерек кірісу керек деп санаймын егер де осыдан мысалы 10 жыл бұрын 20 жыл бұрын осыны бастасақ біз қазіргі таңда міні көретін едік қандай, не болып қандай жемісін көретін едік та жемісім деген енді мүмкін осы сөз ыңғайлы емес шығар қолданғанға бірақ сонда да айтайын дегенім ә, бұл жерде өте маңыздысы қалай да болғанмен осындай қылмыстарға негізі әйел ұру деген ол қылмыс деп түсіндіріп жатырмыз кейбіреулер әйелді ұру деген баланы ұру деген ол қылмыс деп санамайды әлі күнге шейін лудомания деген ой ойын ешнәрсе болған жоқ бара салдық ойнай салдық бүйттік сүйтік дейді қаншама ә, отбасылар қаржысыз қалып жатыр үйсіз қалып жатыр сол лудоманияның кесірінен есірткі деген ол ол өте жаман нәрсе көріп тұрсыз ол біздің ұрпақты жоюдың жойу, мақсаты деп айтамын кімде болса егер де сондай ә, жаңадай әрекеттер жасаса жаңадай есірткімен есірткі сату немесе жаңағыдай сомын қылмыс жасаса соған байланысты оның бәрі сол біздің ұрпаққа әсер етеді деп санаймын бұл жерде ол тек қана ол емес мысалы қазіргі таңда ушығып бара жатқан енді біздің н жылап жатқанымыз ол ә, туған туған адамдар зорлаған кезде екі жақын туыстарн ә, жақын туыстар мысалы бізқазір статистиканы қор. жасадық бізде one Stop сервис бір қадам деген бір жоба бар ол жаңа ұлттық комиссия жаңа құрадың несімен болып жатыр да енді президент жанындағы ұлттық комиссия бар әйелдер және отбасы демографиялық комиссиясы сол жерде жаңағы бір қадам деген жобада біз тегін әйелдерге балаларға кеңестер береміз бірақ енді әрине барлық істерді ала алмаймыз біз негізінде осы жоба бойынша он тоғыз іс алу керек еді қазір қырық алтыдан асып кетті соның ішінде мына өткен айдың өзінде мысалы өткен осы бір екі айдың айта, айта кетсек мысалы содан бір үш төрт адам сотталды 25, бес жиырма жыл жиырма бір жыл әкелер бәрі әкелер қазіргі таңда мысалы осы егерде осындай істерді айтатын болсақ зорлық зомбылық туралы көбінесе осындай зорлық зомбылықты жасап жатқан жаңағы тұрмыстық зорлық зомбылық болсын және де сексуалдық зорлық зомбылық болсын туған әкелері туған қыздарын зорлайды туған балаларын зорлайды міне кеше ғана цулаевтың ісі бітті 25 жыл берді алматы облысының соты сол жаңағы алматы облысының судьясы бірінші сот сатысының судьясы айгүл касенованың үкімін күшінде қалтырды сөйтіп 25 жылға сотталды екі туған қызын он жасынан бастап зорлаған сондай істер бар тағы біреу бар ә әскерде жұмыс істеген қызметкер жиырма жыл алып кетті осы осы өткен айда болған оқиғаларды айтып отырмын өзінің жаңағы сегізбенен сегіз жасынан бастап он жасына шейін қызына жаңағыдай сексуалдық әрекеттер көрсеткен тағы біреу өгей қызына он екі жасынан сондайлар көбейіп кетті қазіргі таңда атасы бар бір біз атасы жаңа немересін жаңағыдай сексуалдық зорлық зомбылық көрсеткен айман мұратқызы енді қазақ халқы ежелден осындай мәселелерді ел құлағы саңырау деп көп жарияламауға тырысқан иә yeah? тиісінше қарап отырс Сақ, біз жариялаған сайын бұл осындай оқиғалар көбейіп бара жатқан сияқты ал жарияламаған жағдайда тіптен ушығып кетуі мүмкін иә yeah, yeah. дұрыс айтасыз yeah. енді осы жерде жалпы тек қана зорлық зомбылық жаңағы сексуалдық зорлық зомбылық деп жатырмыз жалпы қоғамда әлім жеттік мәселесі де көбейіп бара жатыр қазір соңғы айда өзіңіз көріп отырған боларсыз әлеметтік жерде бұқаралық ақпарат құралдарында адамдардың әсіресе әскери қызметте жүрген азаматтардың отанды қорғаймын деп барып осындай әлімжеттік алып жататыны оның сыртында сіз білесіз буллинг пен агрессия қазіргі уақытта бұл да қатерлі үрдіске айналып бара жатқан секілді біз осылардың бәріне қоғам болып қалай күресуіміз керек қалай жан айқайымызды жеткізуіміз керек осы мәселе туралы да пікір пайымыңыз ә, біріншіден мына әлімжеттік дейсіз әскери ол ол ә, кеше пайда болған жоқ ода жылда, жылдай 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 жылдар бойы айтып келе жатырмыз оны қаншама істер болды ана да, миражтың ісі болды жаңағы басқаның ісі болды деп айтып жатырмыз ғой неменеге ол қайтыс бола қалады ол, қалады, ол басқал ба жаңаға, ә, ә, басқа біреулер ә, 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 де бар басқа балалар да бар қайтыс болған сөйтіп негізінде осындай істі жауып немесе істі қадағаламаса егерде біздің прокуратура онда бола береді в общем қадағалау болу керек нақты қадағалау ж кейбіреулер айтады арызбенен арыз, арыз жіберсең немесе жаңағы шағым жіберсең прокуратура олар сол жібереді прокуратура немесе басқа органдары сол жаңағы біреу біреуіне біреу біреуіне біреу біреуіне біреу -біреу ең соңында сол жаңағы кімге шағым түсіріп жатсаңыз сол адамға береді жаңағы айтып отсыз не істеу керек ал не істеу керек мен айтайын дегенім ең біріншісі халыққа өзінің құқығын құқығын білу керек құқықтық сауаттылықты yeah, иә құқықтық сауаттылықты көтеру керек mm -hmm. себебі мысалы кешеде айтып жатыр жаңа суицид болып жатыр не істеу керек балаға суицид жаңағы болмас үшін буллинг дейді жаңа балаларды дейді бүйту керек сүйту керек жаңағыдай істеу керек кнопка беру керек немесе менен бүйте салу керек бірақ білесіз ба әңгіме былай кішкентай бала ол буллинг болып жатыр ма болып жатыр ол он білмейді оны оны ай мен итере салды содан бір компьютер бере салады мен екеуміз қайтадан достастық дейді ол білмейді алдында тұрған адамның кім екенін мысалы ана жаңағы кішкентай балаларды зорлады дейміз ғой педофилия ол жерде де солай ә, бізде құпия бар дейді барлық жерде сол америкада да сол норвегияда да сол жаңағы нелерде де басқа елдерде де мысалы швецияда да кім, қай европа елінде болсын да жаға, қай жерде болса да құпия деген бір сөз бар құпия деген сонда басында балаға келетті, құпиямыз бар деп компьютер береді жаңағый жасайды да содан кейін компьютер беріп қояды барлық істе солай сонда ол бала оның жаңағыдай жасаған әрекеті заңсыз екенін білмейді содан кейін кішкентай кезінен үйрету керек мына қолыңды былай ол дұрыс емес бөтен адам қолыңды ұстамау керек денеңді ұстамау керек жаы ата анаң ұстаса да мынандай болады мынандай болмайды мектепте де, yeah. де, де yeah. балабақшада да жалпы... и енді кенін... жастан тәрбиелеу керек і yeah. ол білмейтін болса ол қалайайтады мен буллинг жасайды дейді ол кейін келеді е буллинг буллинг жасайды содан кейін барып ұстайды содан кейін итереді одан кейін зорлайды сондай жағдай болып жатыр зорлаған кезде кеш болып кетті мысалы мына апелляциялық сот сатысында сулаевта айтады неге дейді сопротивление болған жоқ сонда итері керек па ол қыз 10 жасар қыз болған ол қыз жылап тұрып айтты мен деді 10 жаста болған кезде әкелер сондай жасайды екен деп ойладым дейді мен білген жоқпын дейді кейін өскеннен түсіндім әкелер басқалардың әкелері ондай емес екенін білдім дейді Сөз ба қандай сол үшін бұл жерде сауаттылық деген ол бірінші бірінші Ұм, номер болу керек бізде қазіргі таңда егер де ол өзінің құқығын білмесе ол өзгенің құқығын бұзғанда да білмейді ол өзінің құқығын білмейтін адам ол өзгенің мысалы итерген кезде де да білмейді ол итергені үшін не болатынын жаңағыдай сен мынаны бүйтпесең мен саған жаңағыдай суретке түсіріп алды да сексуалдық оны таратып жүр оған да білмейді оған жауапкершілікке тартылатынын осы жерде көбіне енді отбасының мәселесі деп көбіне біздің әйел аналар осы мәселелерді жасырып жататыны рас осыдан кейінде де көбіне жаңағы қазақ айтады ғой н бас жарылса бөрік ішінде қол сынса жең деп көбіне құпия түрінде сақтап қалып жатады осыған байланысты қоғамдағы тәртіпті осы мәселені күшейту үшін жақсарту үшін басымдық беру үшін біздің әйел аналарымыз мықты болу керек қой менің ойымша енді олардың бір белсенділігін арттыруымыз керек құқықтық сауатымен бірге саяси белсенділігін кез келген жерде ойын ашық айта алатын ә, ашық пікірге келе алатын қазақтың ұяң сыпайы деген кейбір осындай бір ыы ә, түсініктері бар ғой қалыптасқан қазақтың қызы ұяң болу керек келіні кішік болу керек баласы ұлық болу керек деген секілді кейде осындай мәселелерді жасырып қалатыны шындық а бұл жерде былай негізінде қазақтың қызы ұяң болсын бүйтсін сүйтсін дегенменен қазақтың қызында мінез болған ғы мінез болған біз орамал тағы бетімізді жауып жүгірген жоқпыз біз біз атқа шауып иә жауынгер болғанбыз сондай болғанбыз қазақтың қызы қазіргі таңда бұрмалап оны келіп ұяң болу керек ана жерге білмеу керек бүйте ғой там екінші менің әйелім бол үшінші әйел деген не ол сонда ол не ол сонда ол баяғы заманда ондай болған жағдай ол басқа ол кедейлік там басқаша жа... қазіргі таңда біз заңды ойлау керекпіз не үшін жаңа ә, мемлекет басшысы айтып тұр заңдылық заңдылық бір сөз шықты ғой алдымен закон дейді не үшін себебі қазіргі таңда сен мынандайсың мен мынандаймын саған мынандай болады сен мынандай орамал саған бүйтіп жүгіруге болады саған былай айтуға болмайды үйтіп заң қандай жаз заң айтып тұр құқық бұзылмау керек дейді құқықты білу керек дейді құқық бұзылмас үшін құқықты білу керек ол әйелдер алдымен құқығын білу керек өзінің де құқығын білмейді өзгенің де құқығын білмейді өзінің баласына қалай үйретеді қайткен күнде біз қазақ әйелдерінің белсенділігін арттыру керекпіз енді кешегі соңғы құрылтайда президенттің өзі қазақтың ауруын жасырған өледі деген сөзін тек айтпаса керек бұл да осындай қоғамдағы келелі өткір мәселелерді ашып айтып қана қоймай онымен күресті күшейту жөніндегі тапсырмалар ғой енді заң білесіз жыл сайын қатайтылып жатыр жаза күшейтіліп жатыр десек те қылмыс азайып жатқан жоқ неге осы сұрақтар жалпы әркімді мазалауы тиіс себебі біріншіден былай деп ойлайды бұл білесіз бұрын қалай болған ә, жа, ату жазасын беріп отқан елдер бар иә ол ә, жаңадай қылмысты төмендетпейді себебі оны жасаған адамдар мені ұстайды мен мен сөйтіп соттайды деп ойламайды ешқашанда бұл жерде оған дейінгі нәрсені жасау керек оған қат, қатаңдату ол бір ол дұрыс бірақ бұл жерде ең маңыздысы біріншіден соған апармайтын әрекеттер жасау керек қандай апармайтын көбі мысалы мына осы жаңағы сексуал зорлық жаңағы зардап шеккенде кішкентай балалар олар өздерінің құқықтарын білмейтін А ә, оның алалары, аналары жасырады кейбір аналарды мен не үшін жасырдың деген кезде айтады ол бізді қорқытты дейді үйің жоқ баратын жерің жоқ жаңа үйін жаңағы басқа адамдарға не қылып қойған ғой тіркеп қойған үйің жоқ шең жоқ мен балалардың бәрін тартып аламын өйтетін болсаң дейді сонда құқығын білмейді соны мен айтамын егер жазатын болсаңыз ол үйіңіз жоқпа, үйің жоқ па үйің үйіңіз жоқ жоқ емес болған сот қарамайды сот баспанаңызды айтып тұрған жоқ сот жататын орныңыз барма, тұратын жеріңіз барма дейді а ол сіздікі ол мүлік сіздікі болмауы да мүмкін негізінде сондай нәрселерді білмейді елдер көбінесе сол үшін менің ойымша мына қазіргі таңда мына үйленеді ғой үйленердің алдында үйрету керек бір кәдімгі бір курс сияқты мынандай болса мынандай болады мынандай болса мынандай мүлік жағына түсіндіру керек егерде мысалы туған туысқандарыңа ертең жаңағыдай регистрация тіркеп нәрсе істеп жататын болсаңыздар онда ол сіздікі болмайды ертең қиын болады деп сондай түсіндіру керек та бұл жерде ең маңыздысы адамның санасы санасы қайдан пайда болады кітап оқымаған адамда Қал қалай пайда болады тик токтан шықпайды кітап оқудың орнына осы жерде енді құрылтайдың мүшесі ретінде тағы мәселе ә, жас ұрпақты ұлттық құндылықтарға тәрбиелеу мәселесі кітап оқу кітаппен достастыру бұл мемлекет басшысы тек текке айтқан жоқ қой біз қазір кітаптан алшақтап кеттік кітап оқымайтын адамдар көбейіп кетті кітапхананың есігін ашпайтындар бар жалпы кітапқа қатысты да енді кітап бізді осындай тұлға болып қалыптасу үшін жалпы кітаппен қанаттандық кітап оқып биікке ұмтылдық қой армандарымыз болды кітап арқылы кітап арқылы біз өзіміздің ақыл ойымызды дамыттық ал біздің қазіргі кітап оқымайтын ұрпақтың болашағы бұлыңғыр болатыны сөзсіз кітаппен қайткен күнде біз жас ұрпақты достастыра аламыз құрылтайдан кейін осы тапсырмалар қалай орындалып жатыр бұл жерде қазір кітапханалар ашылу керек қазіргі таңда кітапханалар бар деп айтуға yeah толық негіз бар бар деп былай болып отыр бар дегенде насихат болу керек мысалы тик токқа бір біріне өткізіп жатыр да? мынандай мынандай деп та да? мынандай видео қандай керемет мына видео қандай ондай насихаттау жоқ терең ой жоқ деп айтсақ болады Үғы. ондай кішкентай жаңа видеоларда терең ой жоқ терең жоқ ол кітап деген ол кітап кітап деген ол сана сезім ой тоқтап кітапты тоқтап ойланасын қалай болар екен қалай деп ең соңында не болар екен деген сияқты да сондай эмоция дейді иә іштен эмоция сондай фантазия оның бәрі ол бәр кітап ал жаңағыдай тик ток деген көрі, көрді анадай мынандай қылмыс болып жатыр екен а сондай ма екен өсек көріңізші мына қазір мына инстаграм басқа да ғаламторға кіретін болсаңыз барлық жерде осындай әлеуметтік желілерде де тек қана зорлық зомбылық ең қызығы сол зорлаған түсінесіз ба соншама іс бар бәрін айта алмаймыз тек қана жаңағыдай жаман әрекеттер жаңағы қылмысты жаңа жауып атқан кезде ғана айтып отырмыз өйткені адамдардың біз қазір психологиясын соған қалыптастырдық деп айтуға болады әлеуметтік желі болсын өзіңіз айтып отырған қандай нәрсені ашып қарасақ та алдымен осындай мәселелер қаралымда көп жинайтын жаңағы и yeah. назар аударатын да осындай мәселелер зорлық зомбылық жаңағы қауіп қатер қоғамдағы өршіген үлкен проблемалар деген сияқты одан басқа біздің қазақ қоғамында мәселелер көп қой иә мысалы ақ... болу үшін халық болу үшін ел болу үшін бұл жерде ә, былай ғой өт, ә, мен айтайын Үм, бұл жерде тек қана бір ақ жол емес бұл мысалы бұл жерде пропаганда болу керек нені пропаганда не үлгі кім үлгі ұрып соғып бүйтіп бүйтіп көрсетіп видеомен қараңызшы мынаны деп сол үлгі болады ол қандай герой деп ондай болмау керек оны шығарып масқаралау керек міні қарашы мына героймын деп тұр мына қаншама бұл қаншама адамды сорлатты деп ол басқа ол уже пропаганда сондай ә, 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 пропаганда болу керек бірінші пропаганда болу үшін бізде ақпарат құралдар жұмыс істеу керек ақпарат құралдарын көріп тұрсыз ә, сапасы жоқ сапасы екінің бірі журналистпін дейді ешқандай журналистика оқымаған ешқандай несі тәжірибесі жоқ журналистерді блогерлер алмастырып кетті иә алмастырып кетті сонан кейін мына жерде ақпарат қандай тексерілген ақпарат мысалы ой мынау қара десе бітті қара дейді ал білмейді анализ дегенді ол ана өтірік қара деді ма мынау мысалы қазіргі таңда мысалы пропаганда келе жатқан кезде жаңағыдай біреулер айтып жатды ғой мысалы айтады мына bbcи ньюста ағылшындар бүйтіп жатыр сүйтіпватыр дейді да оны тексеру үшін BBC ньюсті ақырын қарап ағылшынша қалай айтты ал мына жерде аудармасы қандай деп тексереді ол үшін уақыт керек ал мынандай алып кететін қандай болсын жалған ақпарат болсын сондайлар көбейіп кетті ақпарат құралдары жұмыс істеу керек бұл жерде тек қана бір жағынан емес ол ақпарат құралдарынан тәрбие жағынан мектепте мектепте о, сондай пән болу керек кішкентай баланы барған кезде неге мысалы швецияның мектебі норвегияның балаларын қараңызшы бір біріне барған кезде бір бірін сыйлап кішкентай бала ондай буллинг анау мынау жасамайды не үшін үйретпейді үйде үйде үйретпейді барады да ол жерде ол қылмыс екенін кішкентай бала біледі мынау дұрыс емес мына біреунің алып қоюға болмайды бүйтіп итеруге болмайды а бұл жерде ұрдың ба а ә, менің балам ұрса ешнәрсе болмайды а біреудің баласын ұрып қойса жаңа өзінің баласын ұратын болса онда а ә, ол қылмыс екен сондай ғой сол үшін бұл жерде ә, тек қана адамның санасын өзгерту өз әрине қиын енді бірақ қалай да болғанмен ә, енді ә, қалай да болғанмен соның жолын іздеу керек та бір комплекс дейді ғой комплексный жоба болу керек комплексный бұл тек қана қандай адам біздің біздің қазағымыз қандай қазақтың қызы қазақтың қызы мынандай керемет қыз қазақтың қызы кітап оқитын қыз тиктокта шығатын қыз емес қазақтың қызы жаңағы кеудесін көрсетіп тұрып барлық жерге сотқа баратын емес қазақтың қызы мынандай ә түрін қараңызшы қандай ойын қараңызшы қандай мынандай несі бар деп сондай сондай көрсету керек те білесіз ол айтады ғой жаңа ә, адамды ұм қандай үлгі үлгі Үм. бұрын бізге үлгін кітапқа деген қызығушылықты арттыру мақсатында біздің осы үш жүз шақырым қашықтықта орналасқан облыстың казталов ауданында жаз мезгілінде оқушылардың кітап оқуға құмарлығын арттыру мақсатында ынталандыру болды отыз кітап оқыған жаңағы біздің жас құмарлары дейміз ғой енді әдебиетке осы құмар жастарды ынталандыру мақсатында үлкен байқау өтті биыл біз осындай үлкен үлкен кітапқа деген қызығушылықты арттыратын іс шаралардың өзіміз енді бұқаралық ақпарат құралы болғандықтан өзіміз осы бағытта жақсы бір жағымды көріністерді жұртшылыққа көрсетіп жатырмыз қуана қабылдап жатыр деген сияқты жалпы енді сіз айтып отырғандай осы ұлттық идеологияны қалыптастыру мақсатында осындай іс шараларды енді өзіңіз бас қасында жүрсіз ғой ұлттық құрылтайдың мүшесі ретінде осындай үлкен бір жобаларды шын келгенде уақыт күттірмейтін жобаларды тез арада қолға алсақ деген ой пікірлер бар шығар жалпы сіздердің ұлттық құрылтай мүшелерінің ой пікірлері қалай жинақталып қалай осы мәселелерге бір топтастыратындай іс шараларыңыз бар шығар алқалы yeah. жиындарыңыз бар шығар біз былай істейміз көбінесе былай болады ол мысалы енді құрылтай өтті иә ы құрылтайдан кейін инициативалар бар мен айттым жаңағы ы менікі жаңағы зорлық зомбылықты айттым жаңағы ыы наркомания туралы айттым неге жаңағ са, алып сатарларды соттамайды да жаңағы закладчиктер апарғандарды ғана соттайды көрдіңіз ба сол үшін ол закладчикті соттаған ол нәтиже бермейді себебі ана сатушылар мен алушылар әлі де б бар ғой ортасындағыларды соттайды бір рет апарған екі рет апарғандарды ыы содан тағы да басқа мәселелерді айттым ақпарат туралы айттым жаңағы қазіргі таңда өзгерістер бар білесіз енді қазір бұдан былай енді жаңағыдай балаларға зорлық зомбылық көрсетсе зорлық нақты сексуалдық зорлық болса онда өмір бақи түрмеде өтеді мысалы былтыр апакашв алды өмір бақи түрмеге сотталды мен қатыстым қарағандыда кішкентай екі кішкентай өгіз қызымен сондай жасаған ғой енді сексуалдық зорлық зомбылық бірақ ол жерде ол бұрын сотты болған сол үшін сондай болды ал қазіргі таңда ондай емес бала болса болды соны жаңағы баланы сексуалдық зорлық зомбылық жасадың ба енді мына басқа ешқандай альтернативасы жоқ тек қана өмір бақи түрмеде өтесің сол ол енді ол президент оған қол қойған білесіз өзіңіз жаңағы зорлық зомбылық әйелдер туралы білесіз тұрмыстық зорлық зомбылық енді мына жерде қалай не істеуге болады қазіргі таңда мысалы біз былай істейміз мына құрылтайда ға, құрылтайда ға, бізде өзімізде топтар бар әр ә, топтар бар мысалы бір топ мысалы ол саяси топтар екінші топ осындай заң тобы үшінші топ жаңағы ай ақпарат құралдары көбінесе жаңағы не басқа мәселелер бар да сол топтар болып жиналамыз алдымен содан кейін әркім енді өзінің несін айтады жаңағы инициативаларының өзінің ойларын пікірлерін қалай өзгертсе болады мен мына теманы көтердім мен мына теманы көтердім дейді енді әр саладамыз ғой біз әр әр адам әр саладан менікі енді білесіз өзіңіз қандай екенін айтып кеттіңіз сөйтеді сонан соң оны біз айтамыз оның кейін барып оны талқылаймыз соның кейін барып ол енді мемлекет басшысының алдына келеді сол мемлекет басшысы қарайды енді мынау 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 дейді енді қайсысы бірінші соған қарата жобалар да соған қарата жұмыстар да басталады мына қазіргі таңда жаңағы құрылтайда менен жұмыстар болып, болып жатыр парламентте мәжілісте болып Жаңа осы заңдарға өзгерістер енгізеді деп ойлаймын себебі үміттенемін себебі енді президент өз айтты ғой өзіңіз мен өз айттым ғой осындай осындай бізде проблемалар бар дедім сонымен айтты қолдаймын тапсырма беремін деді соған қарағанда үміттеніп отырмын сол үшін әрине қазіргі таңда басқа да бір жобаларды болады енді ә, мына ә, жаңағы тергеушілер туралы айттық әйелдер ол туралы да мына ішкі ә, істер министрлігіменен жиырма ә, регионға шығу керек бізге қазіргі жиырма регионға шығып кішкентай ә, балалардың істерін қалай тергеу керек себебі көбінесе осындай жасаған адамдар ә, жаңа жалтарып немесе жаңағ жауапкершіліктен қашып жатыр қашады ә, және де тергеу органдары ол істерді жауып қойып жатыр неге тәжірибесі жетпейді кейбірде біз айтамыз енді сыбайлас жемқорлықта бар әрине бірақ көбінесе тәжірибесі жоқ қалай істерін білмейді қалай дәлелді ә, жинауды білмейді түсінесіз ба соның бәрі өте маңызды сол үшін біз, бұл жерде айтқан ол оңай ал іске асырған ол қиын қазіргі таңда біз соны көтеріп жатқанның өзі де жақсы бұрын көтермегенбіз ой көбейіп кетті дейді сонда ана айтады міне қазіргі таңда дейді осы заңды қол ә, президент заңға қол қойғаннан кейін жаңағы көбейіп кетті ондай емес қазіргі таңда О, сондай жағдай болады себебі ол басы солай болады бәрі шығады қазір көрсетеді содан кейін барып кішкене өзгеріседі бір құбылыс сияқты болады о ол оңай емес заңды біз өткіздік ә, заңға ә, бәріміз иә дұрыс дұрыс деп ә, қол қойдық ә, сонымен өзгере қалады бәрі ондай болмайды әрине ол ә, ішкі істер министрлігіе прокуратураға да оңай емес бірақ қазіргі таңда не істеу керек ол жағынан жаңа заң жағынан болса бізде тәжірибелі тәжірибелі профессионалдар болу керек қызметкерлер тәжірибелі болу керек мысалы қазіргі таңда осал болып тұр бізде профессионалдар азайып кетті жаңағы айтып отырмын ғой өздері құқық бұзады себебі білмейді қалай жұмыс істейді ол құқық сол үшін алады азаптайды оған да барады ол да тағы бір мәселе сондай жағдай жақсы енді осы ұлттық құрылтайда айтылған тағы бір мәселе осы жалпы ұлттық құндылықтар жүйесін жасау сізбен біз әңгімелеп отырған енді оны бекіту туралы да білсек дейміз біз көбіне енді көбіне қандай жағдайда да мынау заңды бекіткенде де да, басқа да бір бағдарламаларды қабылдағанда көбіне біз халықаралық тәжірибелерге сүйенеміз ал ол халықаралық тәжірибеде де кейде бір алатын түстар болады алмайтын түстар болады дейді біздің ұлттық құндылық құндылығымыз бар екенін қай жерде де ескеруіміз керек сияқты ғой бұған қатысты не айтасыз бұл жерде түсінікті мысалы мен айтайын дегенім басқа елдерде де сондай проблема бар бір еуропада болдым осы бір еуропа елінде жақын арада осы Ә, мамырда сол жерде де айтып жатыр бізде заң бойынша мынандай дейді а біз оны дейді біздің дейді жаңағы ә, церковь дейді оны ә, қабылдамайды дейді ә, мынаны қабылдамайды дейді не істеу керек сол үшін ол жерде де ондай конфликт болып жатырды конфликт интересов дейді ғой вот ә, сол сияқты енді мына жерде де солай бізде де солай ә, сол үшін біз ана заңға ратификация жасаған кезде ә, жаңадай халықаралық деңгейде конвенцияларға қол қойған кезде біз ойлау керекпіз алмақтың салмағы бар деп ол біз заңға қол қойып ох біз керемет осындай алмақ бізде сондай заңға қол қойып едік ә, біз сол заңды қолдана аламыз ба қолдана алмаймыз ба соны ойлау керекпіз ол тек қана мақтан мақтан етіп қол қойғанымыз ғана мәз болмау керекпіз оған енді біз мысалы енді айтып отырмыз ғой стамбул протоколы дейміз хаттамасы оған қол қойдық көбінесе мынандай азаптауға келген кезде мысалы өзіміздің прокурорлар кейбірде құқықтарын бұзып жатады өңірлердегі прокурорлар не үшін сонда не не сымақтану несін мақтанамыз онда сол сияқты бұл жерде заңға қол қоймау керек онда ондай заң керек жоқ егер оны біз пайдаланбасақ құндылық деп тек қана бұл жерде ә, біз әм, халықаралық стандартқа қарау керекпіз біз, біз айтады кейбіреу ой біз баяғыда бүйтіп едік баяғы емес ол қазір баяғыда ондай болған жоқ баяғыда біз машинаға мінген жоқпыз баяғыда интернет жоқ еді баяғыда қыздар жылап қалатын қазір жылайтын қыз жоқ қызға да құқық берген егерде сені жігіт алдап кетсе сен барасың сотқа дәлелдейсің мына ішімдегі бала ананыкі енді алдымен бала бала болғаннан кейін баланы днкмен дәлелдейсің де алимент төлетесің бізде бір жағдай болды менің бір туысымның досы ана жігіт ана қызбен де жүгіреген мына қызбен де жүрген бір он қызбен жүрсе керек сондай жеңіл өмір да бір күні ол үйленеді үйленеді ә, әйелі босанады сөйтсе ана она, он қыздың жаңағы бес алтауы алиментке беріпті жаңағы үйленген әйел тастап кетті себебі міне көрдіңіз бе қазіргі таңда ондай жоқ бізде сол үшін соның бәрін қарау керекпіз де құндылыққа келген кезде өзіміздің ң қазақи құндылығымызды бірінші орынға қою керекпіз бірінші орынға бірақ қазіргі таңда болып жатқан жаға, digital Digital g дейді мына цифровизация соны және де қазіргі таңда конвенциялар қазіргі таңдағы болып жатқан жаңағы ә, ә, саяси саяси мәселелерде бар қазіргі таңда көріп отырсыз ғой соғыс болып жатыр ар жақта бер жақта соның бәрін бәрін қарап отырып бір жолын табу керекпіз мына ә, ә, кім нильс кристи деген криминолог норвежский айтқан қылмыс жоқ дейді ол не деген сөз мысалы біреу бір әрекет жасайды Бұл бір елде ол қылмыс ал екінші елде ол қылмыс емес не үшін қылмыс ол заңсыз әрекеттер мен мүмкін заңсыз демес әрекеттер ол әрекеттер қоғамменен бағаланады бағалаған кезде қоғам оны қылмыс деп бағаса ол қылмыс болады қылмыс деп саналады енді ол мен ана парламент жағын айтып жатқан жоқпын өткізеді ғой парламенттен кейін өту керек қой ал егер де қоғам оны қылмыс ретінде қарамаса ол қылмыс болмайды сол үшін тура сондай әрекеттер мысалы мына жерде болған әрекет ана, ана елде болған әрекет басқа елде болған әрекет бір елде ол қылмыс ал екінші елде ол қылмыс емес сол үшін біз соны ойлау керекпіз қоғам қандай әрекеттерді бағалайды қоғамменен кішкене болса да қоғамды тыңдау керек және де жаңа халықаралық стандартты да қарап отырып өзіміздің жолымызды табу керек өзіміздің қазақи жолымызды бірақ қазіргі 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 уақытпен уақытқа сәйкес уақытқа сәйкес қазіргі соның бәрін қарап отырып ойланып отырып өзіміз өзіміздің жаңағы кім екенімізді ұмытпайық жақсы иә өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі ғой айман мұратқызы бүгін студиямызға келіп ақжайық өңіріне келу сапарыңыз және қоғамдағы ең өткір деген мәселелер қазір енді президент жолдауында да ұлттық құрылтайда да айтылған ең өзекті мәселелер хақында өзіңіздің жалпы ақпараттарыңызбен ой пікірлеріңізбен бөліскеніңізге алғыс айтамыз рахмет дейміз сізге алда жақсы күндерде жақсы жаңалықтармен кездесейік рахмет рахмет құрметті көрермендер біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар